Елде аусу алдағы уақытта мұнайдан да бағалы ресурс қайналу мүмкін. Қазірдің өзінде ағында су тапшылығы сезіліп келеді. Ал жазды күні аптапыстық үйреншікті жағдай қайналды. Су тапшылығы бұл жылдан жылға да ұлғая бермек. Тапшылықтың алдын алу үшін қазірден бастап қамдану керек. Судың да сұрауы бар екені белгілі. Алайда оны үнемдеу жағы ақсап тұр. Енді шаруалар әр тамшыны тиімді пайдалануға асық болады. Өйткені тариф қымбаттайды. Бірақ ол тариф көтерілгенмен де оны субсидия қарастырылады. Субсидияның көлемі қандай? Трансшекаралық суды бөлу мәселесі қалай реттеліп жатыр? Ұлттық гидрогеология қызметін құру не үшін қажет? Тіршілік нәрінен тарықпаудың қамы қандай? Бүгінгі бағдарламада көкейді тескен осы сұрақтарға жауап іздейміз. Құлақ тұрыңыз. Эфирде Экосана. Былтыр шаруалар қиын кезеңді бастан өткерді. Қазақ даласының біраз бөлігін 80 жылда болмаған қуаңшылық жайлады. Биылда аптап ыстық азапқа салды. Соның салдарынан дән егіп терлеген диқандар шығынға батты. Еліміз трансшекаралық өзендерге тәуелді мемлекет. Сондықтан суды өзара бөлісіп, алдын ала келісеміз, бірақ кейде уағдаластық іске аспай жатады. Шаруаларшылардың, мысалы, Қырғыз республикасынан су келмей қалғанда үлкен айғай болды, үлкен жаңағы мынау халықтың ішінде әлеуметтік жағдайға байланысты көп шаруалар, мысалға, өздерінің егін шаруашылықтарын жүргізе алмай қалды. Енді оны біз көп мәселеде енді барлық бұқаралық ақпарат құралдарында бұл мәселе өте жақсы көтерілді. Бірақ қырғыздар бізге сол мысалға міне Киров су қоймасы ғой. Мысалға оның да судың тапшылығын олар бізге жеткізді мысалға. Әрине, әр мемлекет бірінші кезекте өз мүддесін ойлайды. Сондықтан көршіге қарап қол қусырып отыруға болмайды. Су ұлттық қауіпсіздік мәселесіне айналып барады. Мұны президент айрықша атап өткен еді. Сөйтіп, салаға жауапты жеке министрлікте құрды. Ведомствоның алдында тұрған басты міндет тіршілік нәрінен тарықпайтын жол іздеу. Осы жақын арада біздің министр тоже мне тағы да кіммен ауыл шаруашылығы Қырғызстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Асқарбек Жәнібековпен кездесу өткізді. Екі кездесу барысында осы су мәселесі қалай болдырмау мақсатында осы белді қуаншылық болды ғой. Су аздықты сезінді, біраз орожайды құртып алдық. Енді оны болдырмау мақсатында екі жақты былай келіссөздер талқыланды, мәселелер талқыланды. Сонымен қоса ол жерге бізде халықаралық каналдар бар, су шаруашылық каналдары. Сол каналдар бізде екі жақты келісім бар ғой мемлекет арамызда. Сол келісім ішінде тізбесі бар халықаралық каналдарын, мемлекет аралық каналдарын. Су шаруашылығы нелер дейміз, инфрақұрылымдар. Енді солардың тізбеге енбей қалған Қазақстанға керек мемлекетаралық каналдарды енгізу ұсынылды. Жылдан жылға елге келетін су қоры азайып келеді. Сондықтан суды көп қажет ететін дәнді дақылдан біртіндеп бас тартып жатырмыз. Күріш, мақтал қаптары біршама азайды. Бірақ биылғы вегетация аралық кезеңде судан таршылық көрмеуіміз тиіс дейді салаға жауапты маман. 10,5-11 миллиард су келеді деген болжам бар. Ол су бізге негізі жеткілікті. Бірақ болжам деген атын өзі айтып тұр. Ол болжам немесе көп орындалу мүмкін, одан да көп келу мүмкін, немесе одан аз келу де мүмкін. Сондықтан біз соңғы жағдайларды көріп отырсыздар. Су тапшылығы кезеңде тұрмыз. Су аздық цикл дейді оны. Сол циклда тұрмыз. Биылда мысалы 88% ғана нормадан тыс, нормаға жетпейтін 88% көлемде су келу жоспарланды. Ол су келсе, яғни біз үнемдеп дұрыстап жұмсайтын болсақ төменгі жаққа, ол су жеткілікті. Қыстың қамын жаз ойла деп, артылған суды үнемдеп, су қоймаларына жинаған абзал. Сосын ала жазда егістік алқаптарын суаруға мүмкіндік туады. Алайда кейбір қоймалардың жағдайы мүшкіл. Су қоймаларын барып аралап келдік мысалға. Су қоймалары болғанда жаңағы мынау Сүрт өзеніне экспедиция жасадық. Ақтасты су қоймасы бар. Майнақа өзенінің Бидайық пен Батыс су қоймаларына барып қарасақ, мысалға енді олардың жағдайлары өте мүшкіл ғой мысалға былай қарасаңыз. Енді соған да үлкен бір көңіл бөлінсе екен,
деген сияқты. Енді айналасының бары күл-қоқыс, мысалға, ешбір қараусыз қалған, күрделі жөндеуді талап ететін, мысалға, жаңа су қоймалары бар. Бірақ қоймалардың барлығын бірдей жөндеу үшін қыруар қаражат керек. Бұл қазынаға салмақ салады. Соңғы президентіміздің жолдауында 20 су қойманы мәселесін көтерген. 20 су қойма, сосын 15 су қойманы реконструкциядан өткізу деген сияқты. Сол 20 су қойманың, мысалы, қазіргі біз оны этаппен бөліп-бөліп жүзеге асырмасақ, оның бәріне бірдей ақша бөлу, ол мемлекетке үлкен ауыр салмақ тиеді деп ойлаймын. Су қоймаларын түгендеуден бөлек, жерасты су қорларын зерттеу керек. Күні кеше құрылған министрліктің алдында тұрған тағы бір міндет осы. Сыртты көршілес мемлекеттік елдерге тәуелді болғандықтан, енді су тапшылығы бұл жылдан жылға да ұлғая бермек. Мысалға, жаңағындай, мысалға, қорытындыға келмеу үшін, мысалға, біздің енді осы министрліктің бір дербес жаңағы мынау гидрогеологиялық барлау жұмыстарын жүргізу керек. Ұлттық гидрогеология қызметі қайта құрылады. Қазір елде жерасты суларын пайдалану үлесі небәрі 10%-дан да аспайды. Сондықтан барлау жұмыстарын жүргізіп, тіршілік нәрін тиімді пайдалану міндеті тұр. Жерасты суларының көлеміне де біз басты назарымыз аударуымыз керек. Мысалға, 40 текше километрді құрайтын бізде қазір осы Қазақстан аумағында қор бар. Сол қазіргі уақытта жерасты суларының пайдалану үлесі бізде сол әрі кетсе, сол 7-10%-ды ғана құрап отыр. Ал негізі 15 текше метр километрді пайдалануға дайын тұрған қор бар. Бұл енді жаңағындай енді тапшылық мүлдем, мысалға көрші мемлекеттен келмейтін жағдайда біз өзіміздің сол ішкілікті су ресурстарын барлау жасап, соларды алдын ала дайындап қоюымыз керек. Ұлттық гидрогеология қызметін құру бойынша қажетті құжаттар әзірленді. Енді жыл аяғына дейін үкіметтің қарауына ұсынылуы тиіс. Бұл ретте білікті кадрлардың қадірі арта түседі. Маман тапшы болуы мүмкін. Қазақстандық сарапшылардың айтуы бойынша қазір осы білікті мамандарды жоқтың қасы деуге болады. Гидротехниктер, су дипломатиясының мамандары, жаңағы қарым-қатынас жүргізе алатын. Мысалға, біз енді жаңағындай енді көршілес мемлекеттерге баратын болсақ, жаңағындай тіл білетін мамандар болу керек. Егер де сол жаңағындай сол су дипломатиясын осы Қазақстанда институтын ашып, сол Орталық Азияның мамандарын бірге сол отырғызып бірге оқытсақ, енді одан біз кем болмайтын сияқтымыз. Сарапшының ұсынысы алдағы уақытта ескеріле жатар, бірақ саланы реттеу үшін арнайы заң қабылдау керек. Бұл көптен бері айтылып жүрген бастама. Бірінші мәселеде ауызсуын қамту, екіншіден бұл ауыл шаруашылық мақсатындағы жай өлімдерлерді суару. Жаңағындай мысалға мына оңтүстік жақтағы біз арашайны дейміз. Бұл енді жаңағындай өзінің министрліктің атауы бар. Мысалға су ресурстары және ирригация. Бұл жерде біз өзіміз сол мынау 17 тамызда өткізген дөңгелек үстелдің нәтижесінде мысалға біз жаңадан заң, жаңа дренаж бен ирригацияны реттейтін заң қабылдану керек екен. Алайда министрлік алдымен тариф мәселесін реттеу керек деп санайды. Су қымбаттаған кезде шаруалар оның қадірін түсініп, мейлінше үнемдеуге бейілді болады. Біз қанша инфраструктураны, қаншама каналдарды орнына келтіргенмен, егер жер құнарсыз болса, ол тиісті өзінің бір несін бермейді. Урожайын деп айтамыз, урожайыңыз болмайды. Сондықтан біріншіден су үнемдеу осы не бойынша технологияларды жоғары пайдалану мақсатында біріншіден біз тарифтік саясатты түзеуіміз керек. Бұл тарифтік саясатты түзеген жағдайда ол жерде стимулдық тариф болуы мүмкін. Кім су үнемдеу технологияларын пайдаланады, соларға мысалы тарифті субсидиямен береді деген сияқты. Сонда мәселелер қазір бізде өте талқылануда, қызыл талқылануда. Осы жақын арада ол жағына шешім шығады деп ойлаймын. Министрлік бұл қадамға судың қадірін арттыру үшін барып отыр. Өйткені біздегі тариф өзге мемлекеттермен салыстырғанда тым төмен екен. Дегенмен тіршілік нәрін үнемдеп отырған шаруалар оның зардабын тартпауы тиіс.